Қала тұрғындары аптасына бір келетін демалыстарын салауатты өмір салтына арнады. Тақырыпты велошеруге барып қайтқан әріптесін тарқатсын. Алматыда Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздеріне күніне арналған 6-шы велошеру өтті. Спорттық Алматы бұқаралық спортты дамыту жобасы аясында өткізілген спорттық шараға 1000-ға жуық адам қатысатын. Кәсіпқой спортшылар мен әуесқойлар Нұрлытау бизнес орталығынан бастап, Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті саябағында аяқталған 12 шақырымдық қашықтықты бағындырды. Мәреде қатысушылардың арасында бағалы сыйлықтар мен Экспо халықаралық көрмесіне арналған билеттер ойнатылды. Сонымен қатар бағалы сыйлық велосипед ұтысқа салынды. Бүгін алған әсерім өте керемет. Біріншіден ауа райы тамаша болып тұр. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Көлік қозғалысы кедергі келтірмейді. Әл-Фараби даңғылымен Саин көшелерінің бойымен жүріп өту керемет. Қаламызда осы бастаманы қолдаған мыңдаған шабандоздардың барына қуанамын. Әр сенбі, жексенбі күндері осы сияқты іс-шаралар өткізіп тұрсаңыздар, халық әрдайым қуана қатысар еді. Супер, классно. Көңіл күй керемет, сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Велосипедпен көп жүргенді ұнатамын. Осы жолы 12 шақырымға созылды. Бұл марафон өте керемет шара. Осы велоспортты сүйетін жандардың көп болғанына таңғалып отырмын. Бізде Қытайда осы велосипедшілермен мұндай іс-шаралар өкінішке орай өткізілмейді. Сондықтан бәріңізді атсалысуға шақырамын. Бұл шара өз кезегінде салауатты өмір салтын дәріптеуге бағытталған. Күйбең тірліктен бір сәт демалып, велосипед жүргізу денені шынықтырып қана қоймай, қаламыздың экологиясына да оң әсер етпек, дейді шеруге қатысушылар. Маршруттың қиындығы, яғни 12 километр қашықтыққа созылған маршрут, яғни былайша айтқанда төменге түсетін накат дейміз, төмен еркін жолдар да бар, қиын препятствия дейміз, қиын жолдар да бар. Сонымен қатар мінекей өздеріңіз көріп отырғандай мәреде неше түрлі жағдай сыйлықтар таратылады, сыйлықтар ойнатылып жатыр. Бүгін жалпы қатысушылардың саны 1000-нан асады. Жоғарыда айтылған велошеруге қатысушылар саны күн санап артып келеді. Соңғы дерек бойынша шаһар халқының 30% тұрғынында велосипеді бар екен. Алдағы уақытта түнгі велошеру ұйымдастыру жоспарланып отыр. Ал осы велошеру спорттық Алматы жобасы аясында 2017 жылы жоспарланған 21-ші велошерудің 6-шысы болып есептеледі.